Социализм ауылының аты затына сай болмай, жермен көлге қатысты елдің ортақ несі қалмаған. Қалтасы қалыңдары жайымдық жерді әлде қашан сатып алған. Енді шаруа қожалғының елері ауыл малын суаратын көлге ешкімді жолатпай отыр. Тіпті төрт түлік өте алмастай етіп, сол маңды айнала қазып тастаған. Начали степь перепахивать, делать вал. Жауыздық қой, былай қарасан. Мал жайылатын жер жоқ. Бәрін алып алды өзіне. Мынау менің жерім дейді. Енді бұрын жайылап кіріп жүрді ғой. Ал енді степ қазып тастаған. Мал суаратын көлдер Баймырза деген кішкентай жылтыр көл. Үлкен жылтыр көл деген бар. Соған қазір мал өте алмайды. Социализм тұрғындары шаруа қожалықтары иелерінен көресіні көрдік дейді. Көл маңайын жыртқанда солар көрінеді. Онымен қоса жеріне кірген мал аман шықпайды дейді тұрғындар. Мы же их не отстреливаем, не режем. Біздің ауылдың жылқысы сол Ашағалиевтің аумағына жайылып жүрді. Сол екі басты атып алды. Ол жайылып жүрген тілсіз мал, соны атып далаға тастап кеткен. Менің аумағымда деп, солай далада қалды. Оған заң жоқ па? Әлде ол ешкімге бағынбай ма? Байларға тән қылық па? Ауыл тұрғындарының төрт түлігін жайылымға шығара алмай отырған Теректі ауданының басшылары да хабардар екен. Сегодня я поставил известность. Инспекцияға облыстық сосын жер қатынастары басқармасына хабарлама салдық. Солармен халықпен келіп кездесіп, осы мәселенің анық-қанығын шешеміз. Шу көтерген халықпен кездесуге шаруа қожалықтарының ешбірі келмеді. Бұл мәселе шешілмегенше, мұндағы төрттілік бұрынғысынша жайылымға шыға алмай, ауыл ішінде жайылып жүруге мәжбүр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағапар, Александр Грабрев, ТДК ақыр кектелер.